Германия парламенты Грекияға 86 миллиард евро көлемінде қаржылай көмек көрсетудің үшінші бағдарламасын құптады. 3 сағатқа созылған қызу талқылаудан кейін оны 454 депутат қолдаса, 113-ші қарсы дауыс берген. Келіспеген парламентарийлер Афинаның борышты түгелде өтеуі екі талай деген күдік білдіріп отыр. Ал оның кесірі еуроодақтағы салық төлеушілерге тиіп кетуі әбден мүмкін. Жалпы қаржылай көмектің бірінші траншы Лада еліне 20 тамызға дейін түсуі тиіс. Оған дейін еуроодақтың барлық мүшелері бағдарламаны қолдау шарт. Соңғы екі күн ішінде бұл мәселеге қатысты Испания, Австрия мен Эстония оң шешім қабылдаған.